Әрі жұршы, әрі ақын, әрі батыр. Қостанайлық абыз ақсақал Қасымхан Алдабергеновтың есімі көзіғарақты әр қазаққа жақстанс. Талай айтыста топ жарып, жыр термелерімен жұртты ұйтқан өнер иесі соғыста қарулы күштердің элита саналатын әуе десант құрамында болған. Ғасыр жасаған қарияның ғибратты ғұмыры жайлы тілшіміз баяндайды. Қасымхан Алдабергенов 1925 жылы Қостанай облысының Талдыкөл ауылында дүниеге келді. Бала кезінен өнерге құмартып, ел аузындағы жыр дастандарды жаттап өскен. Құйма құлақ жыршы ақындардың көзін көріп батасын алған. Ну, ауылға ба, Жәкібай келіп жатыр, бүгін жырлайды, бәленшенің үйінде дейді соған. Жалық атысы өліп, жалық аяқ алтырып тұрып жүріп, бала кезімізді 6-7 жас соған. Барып отырып тыңдаймыз, сөлмен отырып. Сонау Қомыр Шейпін, Нұрхан Ахметбек, Көтел Қади, Ахмет Қан, Әбі Хайып, көрнекті халықтың ақындары, өнерпаздар сонымен. Дәмдес болдым, батасын алдым. Жыраулық өнердің уызын қанып ішкен ақсақал талай айтыста аламанға түсіп, дүбірлі додаларда топ жарды. Қасымхан атаның шығармашылығы саңғырлы. Жыраулық айтыскерлігінен бөлек қара өлең жазудың шебері, қалама жүйрік журналистігі тағы бар. Қасымхан атаның шығармашылығының ерекшелігі бұл кісі абай жырларын, Масқұтты, ғазім әңгімесін, Ескендірді ең бірінші Қостанай өңірінде домбыраға қосып, мақам шығарып, сөйтіп жұртқа насихаттаған. Және де бұл кісінің композиторлық өзінің ерекшелігі бар. Сонымен қатар бұл кісінің Нұрхан сазы деп аталатын күй бар. Біз әдетте күйге мақам қосып айтамыз, ал бұл кісі мақамды күйге айналдырып бір. Аштық қанды соғыс азаптарының басынан өткізген ақсақал ұзақ жасау сырын осы өнермен байланыстырады. Жалпы адамның өзінің мінезіне байланысты ғой деймін. Сосын мені осы анып білатқан жасартатынын айтқанда жаңағы өнер. Бір ауыз өлең айтайын. Қуғаным өлең мен жыр. Жасымнан тек жиғаным жиһаздарым асылдан тек. Саз әуен самғап көкке көтерілсе қалғайсың жағалбайлы Қасымхан деп. Жасы биыл 99-ға келген абыз ақсақалмен Қостанайдағы қазақ драма театрында кездесу кеші өтті. Саналы ғұмырын сахнаға арнап, ұлт руханиятына сүбелі үлес қосқан ардагер өмір жолынан сыр шертіп жыр оқыды. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, хабар.